Хабарым жалғастырамыз. Коронавирус режиссер көзімен. Әлемді қуырған індеттің сахналық көрінісі. Театрал фестивалінде көрерменді күрсіндірген бір қойылым осы. Жалпы бұл өнер мерекесі де аяқталды. Дегенмен апталық аясында ұсынылған қойылымдар сәрсенбіге дейін жалғасады. Ал COVID-19 сахналық қойылымына кәсіби сарапшылар қандай баға берді? Тілшіміз айтсын. Он үш кейіпкер, 13 түрлі тағдыр. Үнсіз қойылымның тек бірнеше жерінде кейіпкерлерге тіл бітеді. Өзгесін бей қимылдар баяндайды. Сахна бірде қараңғы тұңғиыққа батса, бірде жарық сәулесі көз шағылыстырады. Спектакльді қоюшы режиссер Әнел Мұрзағылова осы тұста залдағы көрерменнің қас-қабағын бағып, қойылымның қалай әсер еткенін тануға тырысады. Өйткені індет тақырыбы әркімге ауыр тиетіні анық. Бүгін 9-шы рет қойылған спектакль кезінде айрықша толқыды. Өйткені театр танушы бүгін кәсіби бағасын беру үшін арнайы келген. Маған ұнады. Ұнаған кезде енді ең бастысы спектакльдің басы, ортасы, аяғы бар. Біз басында COVID-19 пандемияның басталған кезде біз сенбедік. Қалай болады, бұл өтірік, бұл политика дедік. Содан кейін барып, қайсы бір жандар, адамдар ауырып жатқаннан кейін барып, көзіміз жетті соған. Содан кейін барып, уже үйге тығыла бастадық, сыртқа шықпау керек, сақтық шаралардың бәрін қолдану керек дедік. Және сол үйге отыру барысында біз уже түсіндік. Адамның қадырын, денсаулықтың қадырын, соны ойлай келе біз екінші этапқа көштік, үйде отыра алмадық. Театр танушы Айзат Қадыралиева тек хореография тұрғысынан кей ойды көрерменге жеткізу қиын екенін ескертіп, бидің тілін көпшілік түсінетінде етсе деген тілегін білдірді. Астана мюзик театрының әртісі Ағжол Өмірзақов би мен әуен және актерлардың өнерін өзара ұштастыру оңайға түспегенін айтады. Барлығы эксперименталды түрде болды басында. Қалай болатынын өзімізде білген жоқпыз, не істейтінімізді. Бірақ келе-келе осы COVID қанша дегенмен оңай болған жоқ қой барлығына. Сол сезімдерге, соның барлығын сезіне отыра, біз өзімізде ауырдық, әрқайсымыз ауырып шықтық. Соны сезіне отыра, осы спектакльді жасап шықтық деп ойлаймын. Шығармашылық ұжым COVID-19 қойылымын жасау кезінде қызу пікірталас болған жасырмады. Өйткені індеттің беті әлі қайтпаған тұста, өзекті тақырыптың үстінен дөп түсіп, мазмұнын тілсіз жеткізу қиын. Театр ол фестивалінде марапатқа ие болатыны, болмайтыны әлі белгісіз, бірақ 50 минуттық туынды көрерменнің жүрегінен өз орнын тапқаны айдан анық. Бақтоптаева, Марк Брюшко, Асхат Қарағойшиев, Хабар 24.